Қойнауы қазынаға толы қатпарлы Қаратасы талай тарихтан сыр шертер қазыналы қарт Қаратау, күллі қазаққа үлгі болған талай тарланның кіндік қаны тамған киелі мекен. Бүгінгі таңда моно қалалар қатарына еніп қайта түлеп келе жатқан Кеншілер қаласы жаңару мен жаңғыру үстінде. Күллі қазаққа танымал 61 еңбек ері мен екі кеңес одағының батыры туған Талас ауданының орталығы саналатын Қаратау қаласындағы білім ошақтарының бірі де бірегейі 61 жылдық тарихы бар мектеп-лицей мекемесі. Іргетасы қаланғаннан бері 61 жыл ішінде талай түлекті қанаттандырған білім ұясы өз дәстүрінен жаңылмай, әлі күнге дейін күллі қазақтың болашағына аянбай тер төгіп, еңбек етер жас ұрпақты сапалы білім, саналы тәрбиемен қаруландырып келе жатқан аудандағы беделді білім ордасы. Бүгінгі таңда 1085 оқушы білім нәрімен сусындап жатқан білім шаңырағын Қазанғапов Мақсат Арапұлы басқарып келеді. Басшылық қызметтегі 5 жыл уақыт ішінде Мақсат Арапұлы талай белестерді бағындырып, мектеп мұғалімдері мен оқушылары аудандық, облыстық, республикалық деңгейде мектеп есімімен қатар аудан абыройын асқақтатып келеді. Мақсат Арапұлы өз міндетін барынша адал атқаруға бар күш-жігерін жұмсап келеді. Білім ордасында еңбек ететін 90 мұғалім болса, оның 62-сі білім жүйесіндегі жаңартылған білім мазмұны негізіндегі біліктілік курсының сертификатын иеленген жаңашыл мамандар. Мектеп басшысы мұғалімдердің кәсіби дамуына үнемі қолдау жасап отырады. Соның нәтижесінде педагог қызметкерлерді аттестаттаудың жаңа жүйесі бойынша мұнда 1 педагог шебер, 15 педагог зерттеуші, 4 педагог сарапшы және 12 педагог модератор қызмет етуде. Бұл педагог қызметкерлердің 36%-ын құрайды. 2015-2016 оқу жылынан бері мектеп-лицей Кембридж білім беру жүйесі негізінде жұмыс жүргізетін тірек мектептер қатарына енген. Мектеп мұғалімдері серіктес мектептер арасында көшпелі семинарлар өткізіп, озық тәжірибелерімен бөлісіп келеді. Аудан, облыс көлемінде жыл сайын дәстүрлі түрде тақырыптық конференциялар мен семинар, практикумдар өткізіп тұрады. Мектептің білім беру сапасы әр жылдарда ұлттық бірыңғай тестілеу нәтижесінен анық байқалады. Жалпы білім беретін оқу бағдарламаларын табысты меңгерген оқушылардың көрсеткіші бойынша білім сапасы 2015-2016 жылы 63%, 2016-2017 жылы 65% болса, былтырғы 2017-2018 оқу жылының көрсеткіші бойынша 67-2%-ді көрсетті. Жаңашылдық пен жасампаздыққа құштар бұл ұжым көп жылдар уақыт көлемінде өз мақсаттарын табысқа айналдыра алды. Бүгінде аудан мектептері арасында бірінші орынға табан тіреген. 2018 жылы облыстық білім саласында негізделген рейтинг бойынша облыстық білім басқармасының облыс көлеміндегі үздік қала мектебі номинациясымен марапатталып, 1 миллион теңгенің сыйақысын иеленді. Мектеп директоры Қазанғапов Мақсат Арапұлы кәсіби өсу тәжірибесін арттыру мақсатында 2014-2015 оқу жылында Астана қаласындағы педагогикалық шеберлік орталығында мектеп басшыларына арналған деңгейлік бағдарлама негізінде 9 айлық курспен қоса 2018 жылы Тараз қаласы Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымы педагогикалық шеберлік орталығының мектеп басшыларына арналған жаңа мазмұнды білім беру курсы бойынша біліктілігін арттырды. Басшысы қандай болса, қауымы сондай деген тәмсілдің дәлелі ретінде табысты менеджердің көрсетуге тұрарлық жетістіктері аз емес. 2016 жылы өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығының Жамбыл облысы бойынша педагогикалық қызметкерлердің біліктілігін арттыру институтының ұйымдастыруымен өткен білім беру ұйымының іскер көшбасшысы облыстық байқауының 3-ші дәрежелі дипломын иеленсе, 2017 жылы тәуелсіз Қазақстанның рухани және әлеуметтік даму жолында қол жеткізген табыстары мен білім беру саласына қосқан үлесі үшін Қазақстан Республикасы Білім және Ғылым Министрлігінің құрмет грамотасымен марапатталды. Сондай-ақ 2017 жылы Жамбыл облысы білім басқармасының оқу-әдістемелік кабинетінің ұйымдастыруымен өткізген үздік директор байқауының 2-ші дәрежелі дипломымен және жетекші мектеп пен серіктес мектептер жұмысын үйлестіріп, мұғалімдердің кәсіби дамуына қосқан үлесі үшін Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымы педагогикалық шеберлік орталығының грамотасымен марапатталды. Бұған қоса білім беруге қосқан үлесі үшін Алаш ұстазы медалімен
және ауданның дамуына үлес қосқаны үшін Қаратау қаласына 55 жыл мерекелік медалімен марапатталған. Бәсекеге толы білім жолындағы атқарылған іс аз емес. Алайда, күнделікті өзгеріп жатқан әлемде қозғалыссыз тұрып қалу құрдымға кетумен бірдей. Олай болса, табысты менеджердің қадамы нық, талабы оң болғай.